Жаңа жыл қарсаңда Мамлют ауданының кәсіпкерлері жергілікті балақайларға мерекелік көңіл күй сыйлады. Олар жылдағы дәстүрге сай балаларға сыйлықтар тарту етті. Сережаға 4 жыл бұрын қатерлі ісік диагнозы қойылды. Бүгінде алынған емдомның нәтижесі бар. Дегенмен дәрі-дәрмектің бағасы қалта көтермейді, дейді баланың анасы Кристина. Сафоновтар отбасына жергілікті серіктестіктің басшысы үнемі қол ұшын созып көмектесіп тұрады. Спасибо добрым людям. Қайырымды жандарға мында бір рахмет. Аурудың беті қайтып, баламның көңіл күйі жақсарып келеді. Жергілікті серіктестікке де қолдаулары үшін алғысым шексіз. Әсіресе мереке қарсаңында бізді ұмытпай сыйлық жасап тұрады. Кәсіпкер Мамлютка қаласындағы 150 баланы қамқорлығына алған. Бұл жолы да дәстүр бойынша балақайларды тәтті сыйлықтармен қуантты. Біз үйді аралап балаларға сыйлықтар тараттық. Жаңа жыл мерекесі ғажайыпқа толы мереке ғой. Ал биыл белгілі себептерге байланысты дәстүрлі түрде тойлай алмаймыз. Бірақ балақайлардың көңіл күйін сәл болсын көтеруді мақсат еттік. Мұндай меценаттар әр аудан мен ауылда бар, дейді жергілікті билік өкілдері. Сондықтан балалар сыйлықсыз қалмайды. Жанбота Естайқызы, Илья Кудряков, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.